Биыл елімізде балалар мен жасөспірімдердің кітап оқуын қолдау жылы. Осыған орай Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы балалар кітап фестивалін ұйымдастырды. Мұндағы мақсат жеткіншектер арасында кітап оқу мәдениетін арттыру. Осы мерекелік жобаға деуге болады, өзін үлесін қосуда. Абай гүлзарында осы біздің кітапхана қызметкерлері, негізінен біз облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы болсақ та, өз үлесімізді осы бағдарламаны іске асыруына көмектесіп жатырмыз. Біздің қорда әдебиеттер жеткілікті, көрме болады, міндетті түрде біздің өзіміздің кітапханамызда үйірмелер жұмыс жасайды. Сол үйірмелердің мүшелері өнерпаз болсын, ел мұра болсын, қаламгер қонақжайын мүшелер осыған қатысып, осы фестивальға қатысып, өздерінің шығармашылықтарын көрсетіп, сонымен қатар ойындар ойнатылады. Ең басты мақсат балаларды көп тартып, келесі күні біз осы кітапханаға көптеген қала тұрғынының балдарын қарсы алуға дайындығымызды айтқымыз келеді. Сондай кітапхана, заманауи кітапхана, ақпарат, инновация және серіктестік диалог кеңістігі атты семинар өтті. Облыстық аудан кітапхана директорлары кәсіби тәжірибе алмасты. Жиын барысында кітапхана жұмысына талдау жасалып, балалар мен жасөспірімдер арасындағы кітап оқуды дамыту бойынша түрлі жобалар талқыланды.